Физика және математика бағытында Назарбаев зияткерлік мектебі 4 жылдығын тойлауды осылай бастады. Атана, оқушылар және ұстаздарға толы акциал. Барлығының көңілі көтеріңкі. Қуаныштың лебі сезіліп ақтыр. Ал мектеп сахнасы тіпті керемет, оқушылардың өнерінен нұрлана түскендей. Мектепте білім алуға баршаның мүмкіндігі бола бермейді. Білім деңгейін өте жоғары, ойлау қабілетің жүйрік, интеллектуалды бола білуін керек. Сондай оқушылардың бірі Анель Ғалымжан қызы. 2 жылдан бері осы мектептің тәлімгері. Дегенмен ол үшін мектептердің барлығы бірдей. Бүгін келіп көріп отырғандарыңыздай, бүгін біз мектебіміздің 4 жылдық мерейтой атап өтілуде. Бұл біз үшін үлкен бақыт, құрмет. Біз осы мектепте 7-ші сыныптан бері оқығандықтан, біз үшін мектептің туылған күні деген ол ерекше мерекелердің бірі болып саналады. Жалпы барлық мектеп ұясы ол барлығымызға бірдей. Яғни әр бала өз мектебімен мақтанады, сондықтан әрине артықшылықтар бар, бірақ та мектеп болып қала береді. Оқушылардың қонақтарға тосын сыйлары көп болды. Атаулы күнге жиналған кеш қонақтары ән мен күй, көптеген құттықтаулардан бөлек бір сәтке поэзия әлеміне еніп, өлең жырмен сусындады. Білімнің тереңімен таныстырдың, шынайы достарыммен табыстырдың. Алтын ұям өсіріп шығара бер, қазақтың ару қызын, намысты ұлын. Ұстаздар еңбектеніп терлей берсін, шәкірттерің биікке өрлей берсін. Оқушының озаты сенде болсын, түлектердің пайдасы елге болсын. 4 жыл аз уақыт болып көрінгенмен мектеп бұл уақыт ішінде біраз жетістікке жетіп үлгерді. Бітіріп кеткен түлектердің жартысы дерлік шетелде және еліміздегі үздік оқу орындарында оқып жүр. Бұл жерде тек оқушылардың білімі ғана емес, сондай-ақ басшылықтың атқарған рөлі де зор. Сондықтан мектеп директорынан ұйымдастырушы болу, басшылық етудегі өзіндік әдісі туралы сұрандық. Басты ұстанымым да, мақсатым да ол бірінші әділеттілік. Әділеттіліктің арқасында дұрыс шешім қабылдауға болады. Одан кейін балаға деген махаббат. Себебі бала кімнің шын мәнінде жағы жылы көзқарасы бар екенін, адал екенін шын сезеді. Егер балаға сен өтірік сөйлесең, бала оны бірден түсінеді. Мен осы жағдайды өзімнің осы педагогикалық тәжірибемде соны түсіндім. Физика және математика бағытындағы бұл мектеп халықаралық байқаулардан шет қалған емес. Оқумен қатар көптеген қайырымдылық шаралардың ұйытқысы болды. Осыған орай кеш соңында мектеп директоры мен Жарты Қызылай қоғамы оңтүстік Қазақстан облысы филиалы директоры арасында өзара меморандумға қол қойды. Бұл мектептің оқушылары керек болған кезде мұқтаж жандарға қол ұшын созуға дайын екенін білдіртеді. Ендеше озат оқушыларды түлетіп жатқан алтын ұяның алар асу алда. Жасай берсін, берер жемісі көп болғай деген тілекпен қайтты. Ушла мне, ах, куришь, кипит.